Әрғарай сабақтаса, қалалық мәдениет үйінде мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған фестиваль өтті. Жауқазын деп аталатын өнер додасына талантты жеткіншектермен бірге қолөнер шеберлері қатысты. Әннен шашу шашып өлеңнен өрне көрді өрендер. Мақам мен орындалған терме тыңдарман жүрегіне тікелей жол тартты, билері көз сүйсінтті. Қорытындысында жүлдегерлер өздеріне лайық сый сияпатқа ие болды. Қаласының балаларының бәрі осы біздің мүмкіндігі шектеулі балалар өсерде оңалтылады. Осы оңалтылып жатқан балалардың ішінде өнерлерін көріп жатсыздар. Өте жоғары бағада өнерлері. Осы 28 күннің ішінде ән де үйренеді, би де үйренеді, тақпақ та, өлең де, күй де үйренеді. Осы балалардың бір айдың ішіндегі өнерін көріп тамашалап, осы балаларға деген біздің ізгі ниетіміз, ықыласымыз өте зор. Біздің балаларымыз дені сау болып, әрқашан осындай үлкен жетістіктерге жетіп, бұдан да қалалық емес облыстық, республикалық фестивальдарға қатыса беруіне шын Өнер додасының шымылдығы бақыт деген сенің бала күндерің әнімен ашылды. Оны Мақпал Ұртпекова нақышына келтіре орындады. Алауыза Бидо Қабалауында. Алауыза Мұрзабай Талшын. Жарым жан-жандардың өмірге құштарлығын арттыру, өнерлерін шыңдау фестивальдің басты мақсаты осы. Ұйымдастырушылардың тағы бір мұраты мүмкіндігі шектеулі өрендердің рухани деңгейін көтеріп өмірге деген құштарлығын арттыру. Үлкен іс-шара жасап жатыр екен, бұл жылда болатын іс-шара екен. Өте қуаныштымын, өздерің еңбектеріңді алып кеп осы жерде көрсетіп жатырсыңдар, билеп жатырсыңдар. Сіздерді жақсы-жақсы сыйлар күтіп тұр екен. Сондықтан мен сіздерге тілейтінім, дендеріңіз сау болсын. Жылда жақсы өлеңдер айтыңдар, жақсы өлеңдер жазыңдар, би билеңдер, дендеріңіз сау болсын. Байқау шарттары бойынша әншілер еркін тағырыпта ән орындады. Қолөнер шеберлері көрмеге өздерінің таңдаулы туындылары мен қолөнер бұйымдарын қойды. Кеш қонақтары оны тамсана тамашалады. Ұжымының әр қимылы әдемі көрермендерін бірден баурап алды. Бұл топтың өнерін тамсана тамашалаған көпшілік ризашылықпен қол соқты. Осылайша Жауқазын фестиваліне қатысушылар өз өнерлерін көрсетті, сондай-ақ концерттік бағдарламалардың куәсі болды. Қорытындысы жеткіншектер өнерінің шоқтығы биігін даралап берді. Әр Жауқазын өздеріне лайық сый сияпатқа ие болды. Әлия Ортаева, Антон Лещенко, Түркістан.